Сонымен алдымызда Toyota Camry 40 2008 жылғы 3.5 американец толық комплектацияда дейді. Сұрап тұрған бағасы 6 миллион 650 мың теңге. Номер экранда. Көлік жайлы келетін болсақ, көліктің жағдайы жақсы, жаман емес. Көз жылына арт жағынан түсіріп қояйық. Көрініс осындай. Көлік қызық болып ұнап жатса, достар, хабарлассаңыздар болады. Алдымызда Honda Fit, мотордың көлемі 1.5, 2008 жылғы автомат қорапта. Сұрап тұрған бағасы 4 миллион 550 мың. Толық мәлімет экранда. Арт жағындағы көрініс осындай. Көлік ұнап жатса, достар, хабарласыңыздар. Сонымен, достар, алдымызда Camry 50 2.5 мотордың көлемі, американец, осындай қара түсте. Бағасына келетін болсақ, 8 миллион 500, 2014 жылғы. Енді вложение салымға келетін болсақ, алдыңғы бамперінде кішкене не бар, соны косметика жасап жіберу керек. Титан дискіде. Арт жағынан көрініс осындай. Бұл көліктің жағдайы осындай. Camry 25 қара түсте, 2000 жылғы 2.2 мотордың көлемі, автомат. Сұрап тұрған бағасы 3 миллион 650. Толық мәлімет экранда. Автокөлік американдық, американец. Алдымызда Camry 20 98 жылғы 2.2 автомат, 4 миллион 200. Мәлімет экранда. Жанынан көрініс, арт жағынан жалпы көліктің жағдайы жақсы. Алдымызда Toyota 40 2009 жылғы 2.4 мотордың көлемі, 5 миллион 400 сұрап тұр, бірақ саудасы бар екен. Жұмыс косметика керек екен біраз. Номер телефон экранда. Көлікке келетін болсақ, титан дискіде, салон велюр, арт жағынан көрініс осындай, достар. Көлік ұнап. Сонымен, достар, бүгінгі түсірілім осындай болды. Каналға жазылып, лайк басып, өз пікірлеріңізді қалдырып отырсаңыздар болады. Өйткені қазақ тіліндегі контенттің дамуына өз үлестеріңізді қосатын боласыздар. Келесі кездескенше аман сау болайық.